Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда автокөлік жолдарының сапасыздығына суағарлардың дұрыс салынбауы да әсер етуде. Қаламызда нөсер жаңбыр жауғанда автокөлік жолдарының үсті шағын өзенге айналады. Облысымыздың ең үздік өнімдері анықталды. Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін Қазақстанның үздік тауарлары өнерлік байқау көрмесі мәресіне жетіп, жүлделер өз иелерін тапты. Облыстық мерейлі отбасы байқауының да жеңімпаздары мен жүлдегерлері анықталды. Биыл сайысқа қатысуға аймағымыздың аудан қалаларынан 264 өтініш келіп түскен. Қарағанды жолдарының сапасыздығы көрер көзге ұят, әрі көлік жүргізушілерін әбден зығырын шығарған. Жазда салынған жолдың көктемгі қар суымен шайылып кететініне жасырын емес. Сондықтан тұрғындар көбіне жол жөндеушілерді кінәлап жатады. Алайда аталмыш мәселеде алуан себептер бар. Бұл жағдайда жол асты суағарларын жоқтығы және су жүретін кәріс құбырларын дұрыс орнатылмауы да әсер етуде. Мердігерлер Қарағандының автокөлік жолдарын жөндеп үлгермейді. Жылда жөнделіп жатқан жолдар бір жылға жетпей талқан шығып, ойшұңқыр болып қалады. Әрине, бұл жолдардың бұзылуының бірнеше себебі бар. Ең басты мәселе нөсер жаңбыр мен немесе қар суы мен жолдың асфальті шайылып кетеді және қалып қойған сарқын сулар бірнеше күн жатып сіңіп кеткенше жолдың сапасын құртады. Например, у нас есть улица Ленина. Мысалы, бізде Ленина көшесі бар, онда суағарлар тек Ленин кинотеатрының тұсында ғана бар. Бұқар жау мен Бейбітшілік көшесіндегі жолдар төмен болғандықтан ондағы су жолдардың бойымен ағады. Ал Ерубаев көшесінен бастап Нүркен Әбдіров көшесіне дейін суағарлар жоқ. Мұндай суағары жоқ көшелер көп. Биыл Қарағандыда 170-ден асам көше жолдар жөнделеді. Сондай-ақ біраздан бері жөндеу көрмеген Сұрыптау және Пришахтинский елді мекендеріндегі жолдар да жөнделмек. Ал Гоголь көшесіндегі жолдарға күрделі құрылыс жұмыстары жүргізіледі. Осы жолдың өзіне ғана 2 миллиард теңге жұмсалады. Дегенмен бұл құрылыста суағарлар есептелмегендіктен жұмсалған қаржы текке кетпек. Когда морозец. Күрделі немесе орташа жөндеу жұмыстары жасағанда суағарларды салыну қажет. Аққан және тұрып қалған сулардың қанша дегенмен асфальттың бүлінуіне әсер етеді. Көліктер ойлы шұңқыр жолдарда жүргендіктен тез бұзылады. Күн суықта жолға мұз қатып жарықтар пайда болады. Егер жолда суағарлар болмаса, судың зияны көп. Мамандардың айтуынша, суағарлар тазалайтын Благоустройство компаниясында бір ғана шағын су соратын көлік бар. Ал үлкен құбырмен тазалау үшін оған арнайы машина қажет. Жақын уақытта бұл жұмыстарға тендер өткізіліп, түйінді түйткілдер сол компания қарастырмақ. Тағы бір мәселе жолдың үстіндегі суағарлардың өзі асфальтпен жабылып қалған. Ол суағарлардың орындарын кім қашан қай жерде жабылғанын ешкім білмейді. Ең қызығы, қаладағы суағар кәріздердің картасы біраз жыл бұрын жоғалып кеткен. Осынау жолдардағы кемшіліктер көптеген көшелерде байқалады. Әсіресе Октябрь ауданында жетерлік. Ондағы суағарлар қоқысқа толы дейді тұрғындар. Машины надо ремонтировать. Много. Одно вытекает из другого. Много следствий, много неприятностей. Сейчас дороги как делают? Закатали, ванна получилась. Все. Даже вот у нас возле дворца проезд с левой стороны. Там была ливневка, ее сейчас закатали. Дороги у нас отвратительные, полностью отсутствуют, ездить невозможно. Машины все в критическом состоянии. Жолдар жөндеуге қала әкімдігінде әзірге тендер жарияланып, жоғалған құжаттар қайта жасалуда. Ал қала жолдарының жауған жаңбыр мен еріген қар суынан әзірге құтылуы неғайбыл. Бұл мәселе шешімін тапқанша жұмсалған миллиардтар аққан сумен бірге кетеді. Сонымен қатар аталмыш жағдай Қарағандыда ғана емес, Астана мен Алматы басқа қалаларда да бар. Көше жолдарына қаншама қаржы жұмсалып, әдемі болып жөнделгенмен, көп уақыт өтпей сұрықсыз күйге айналатыны өкінішті. Одан да бір рет жан-жақты күрделі жөндеу жүргізіліп, бірден суағарлар жасалса, жолдардың сапасы көп жылдарға жететіні айдан анық. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазған қаласының маңында құлаған зымыран бөлшегінен зардап шеккен Вячеслав Тыц ақыры көз жұмды. Денесінің 40% күйген азаматқа осыдан бір апта бұрын 3 бірдей ота жасалған болатын. Ота жаса бүйрегіне дейін емдеп алған ақ халаттылардың әрекетінен түк шықпады. Вячеслав Тыц кеше кешке жан тапсырды. Бұған дейін хабарлағанымыздай, ауру асқынып кеткен азаматқа бір апта бойы дәрілер беріліпті. Сөйтіп жараны тану шараларын жүргізген мамандар терісін ауыстыру бойынша 2 бірдей операция жасаған. Бірақ ақ халаттылар тағы бірнеше ота жасалады деп айтқан болатын. Еске сала кетсек, зымыран тасығыштың бөлшегі құлап өртенген даланы өшірмек болған Вячеслав Тыц қатты күйіп қалған еді. 3 апта бойы ауыр халде жатқан азамат жансақтау бөлімінде көз жұмды. Музыка.
Ал Керней ауылының әкімі Қаршадай баланы өлім аузынан аман алып қалды. 4 жасар бөлдіршін тереңдігі 5 метр ашық жатқан құдыққа қалап кеткен екен. Кішкентай Санжар көп мөлшерде су жұтып, бүгінде ұйқысыдан ашарлапты. Ал құдыққа жауапты мейрамхана өкілдері шұңқырды тек оқиғадан кейін ағаштармен жауып қойған. Оқиға остан тура бір апта бұрын Ботақара елді мекеніндегі мейрамхананың маңында болған. Тойға жиналған жұрт көз алдымызда ойнап жүрген 4 жасар Санжардың санаулы секундтарда ұшты-күйлі жоқ болғанын байқамадық дейді. Қаршадай баланың кәріз құдығындағы суға тұншығып жатқанын Керней ауылының әкімі Төлеген Іргебаев бірінші болып анықтаған. Суға тұншыққан бүлдіршіннің шала шыққан даусын ести сала шұңқырға секірген мемлекеттік қызметкер оны су түбінен әрең алып шыққан. Кәріз құдығының ішінен су шығып жатыр. Содан кейін барып қарап қалсам, ішінде бала жаңағыдай батып жатыр екен. Сосын кәріз құдығы енді қатты терең деп ойлаған жоқпын, ішіне секіріп жылдам көтеріп алып шығайын деп. Барсам кәріз құдығы тереңдеу екен. Содан ең бірінші қолынан ұстап өзіме қарай тартып алдым да, аяғыммен тіреліп жаңағы ішінде кәріз құдығының кольцоларынан соның тіркескен жерінен саусағымды тығып ұстап тұрып, сосын көмек шақырдым. Ал ажал аузынан аман қалған бүлдіршін абырой болғанда ауыр жарақат алмаған. Жақындары оның тек көп мөлшерде су жұтып қойғанын айтады. Оның үстіне оқиғадан кейін түнде шошып оянатын болыпты. Өте шошиды, өте бала ғой, күнде ойнап жүре берет, есіне алмайды. Өте ұйықтар кезде кішкене сөйлеп, мама кетпеш деп мамама айтады. Мама менің қасымда болшы, кетпеш деп сосын сізге болайын. Түс көреді ма, білмеймін, кішкене сондай ұйқысы жаман болып жүр. Айдана Сапатаеваның айтуынша, кәріз құбыры шу шыққан мейрамханаға тиесілі екен. Сөзінше, бұған дейін ашық жатқан құбырды жауаптылар ағаштармен тек оқиғадан кейін жауып қойған. Ал баланы құтқарып қалған 33 жастағы Төлеген Іргебаев Керней ауылының әкімі болып, жарты жыл бұрын ғана тағайындалыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нартай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды Екатеринбург тас жолында жүк көлігі аударылды. Пияз тиелген КамАЗ бүгін таңертең республикалық маңыздағы жолдың бойында апатқа ұшыраған. Куәгерлер жіберген мына фотосуреттен жүк көлігінің жолдың екі бағытында алып жатқандығын көруге болады. Кесірінен көлік қозғалысына кедергі туындап, жүргізушілер апатты жерді айналып өтуде. Әзірге жол көлік оқиғасының себебі анықталмаған. Қарағанды облысының ең үздік өнімдері анықталды. Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін Қазақстанның үздік тауарлары өңірлік байқау көрмесі мәресіне жетіп, жүлделер өз иелерін тапты. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен жүзеге асырылып жатқан сайыста аймағымыздан 100-ге жуық кәсіпкер бақтарын сынады. Бүгін орталық саябақтың шаймақ кәсіп орындарының павильондарына толы болды. Жеңіл өнеркәсіптен бастап азық-түлік, ауыл шаруашылығы, ауыр өндіріс ошақтарының тауарлары ашық аспан астында қала жұртшылығына ұсынылды. Бастысы байқауға ұсынылған барлық өнімдер Қазақстанда жасалған. Идея была моя. Менің шағын кәсіпкерлікпен айналысып жүргеніме 2 жылдай болып қалды. Бәрі өзімнің жоспарым бойынша жүзеге асып жатыр. Барлық өнімдер отандық. Біз шығаратын ойыншық үйлер мен жиһаздарды шығаратын Қазақстанда басқа кәсіп орын жоқ. Ермек Кәрім Қазақстанның ең үздік тауарлар өңірлік байқауында 3-ші жыл бақтарын сынауға келіпті. Ұмтылып бара жатқан Қазақтың қолөнері бұйымдарын жасауды қолға алған Ермек атадан қалған мұраны бизнеске айналдыруды жөн санапты. Мемлекет тарапынан да айтарлықтай қолдау көрген кәсіпкердің бірер жылда жұмысы жүріп аяққа тұра бастаған. Біздің өндіріп жатқан жұмыстарымыз негізі ұлттық бұйымдар, ыдыс аяқтар негізі жұмыстар. Ыдыс аяқтардың ішінде қымызға арналған қымыз наборлар, астау, ағаш табақтар, және де анау күбі дейміз, қымыз пісуге арналған. Және қамшы, аттың ер тұрмандары соны барлығын жасаймыз негізі. Не бар соны бәрін жасап жатырмыз қазір. Аспаптар? Аспаптар негізгі, аспаптар енді көбісін қолмен жұмыс істейміз кейбір жұмыстарды. Негізі қол өнер болғаннан кейін. Көрмен арнайы тамашалауға келген облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев әр кәсіпорынның тауарларымен танысып, өз бағасын берді. Сонда Жандос Әбішев өз сөзінде аймағымыздағы отандық тауарлардың саны да сапасы да жақсарғандығын айтып, байқауға қатысушыларға алғысын білдірді. Өздеріңізге белгілі, мемлекет басшысының Қазақстанның үшінші жаңғыру жаһандық бәсекеге қабілеттілік Қазақстан халқына жолдауын тиімді жүргізуге ықпал етеді. Әрине, бұның барлығы кәсіпкерлердің белсенділігі мен бастамашылдық қасиеттерде байланысты. Бүгінгі қазақстандық үздік тауарлары байқауы сөз сол бизнесмендер үшін үлкен мүмкіндіктер алаңына айналады. Ол бизнестің дамуы бұл ең алдымен экономиканың өркендеуі екені белгілі.
Жалпы конкурс 3 номинация бойынша өткізілді. Көрмеге қатысушыларды аймақтық сараптамалық комиссиясы өнімнің сапасы, бірегейлік және бәсекеге қабілеттілік қасиеттері бойынша бағалады. Сонымен алғашқы ең үздік азық-түлік тауарлар номинациясы бойынша Сарыарқаның компаниясы жеңімпаз атанды. Ең үздік халықтық тауарлар аталымында Сантехпром кәсіпорнына тең келер ешкім болмады. Ал ең соңғы ең үздік өндірістік тауар атағына Энергосистема ЛТ компаниясы лайық деп танылды. Первой степени в номинации «Лучшие продовольственные товары» становятся ТО «Сарыарқанан Караганды». Соответственно, всю выпускаемую продукцию. Поздравляем! Айта кетейік, дәл осы өндіріс орындарының арқасында өңірімізде жүздеген жаңа жобалар іске қосылып, мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Ал 1998 жылдан бастап өткізіліп келе жатқан аталмыш конкурс Қарағанды облысында өндірілетін өнімдердің жоғарғы сапасын танытуға мүмкіндік беріп отыр. Экономиканың нақты секторында қызмет атқаратын кеншілер аймағының кәсіпкерлері үшін байқау қосымшаны таландыру болып табылады. Өз кезегінде байқаудың лауреаттары осы жылдың соңында Астана қаласында өткізілетін Қазақстанның үздік тауары республикалық байқау көрмесіне жолдама алды. Жанайдар Мәккен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Облыстық мерейлі отбасы байқауының жеңімпаздары мен жүлдегерлері анықталды. Биыл сайысқа қатысуға аймағымыздың аудан қалаларынан 164 өтініш келіп түскен. Олардың ішінен елімізге еңбегі сіңген, көп балалы ел жұртқа үлгі болатын отбасылар іріктелініп алынды. Жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталып, жеңімпаз республикалық байқауға жолдама алды. Бәтима Бахриденова Қарқаралы ауданы Тәттімбет ауылының тұрғыны. Бүгінде жасы 70-ден асып отыр. Жұбайы Мағдат қабылып, ауылда механизатор болып еңбек еткен. Бәтима апа жұбайы екеуі 11 баланы тәрбиелеп өсірген. Бұл кісілердің отасқаны 60 жылға жақын уақыт болыпты. Бәтима Бахриденова әр салада абыройлы еңбек етіп, қоғамдық жұмыстарға белсене араласқан екен. Балаларының бірі мұғалім, бірі шаруа қожалығының иесі. Әрқайсысы әр салада еліміздің игілігі үшін қызмет атқаруда. Қабылыптар отбасы облыстық сайыста бірінші орынды жеңіп алды. Еңбектің арқасында бізде жеттік, бізді халқымыз еңбегімізді бағалап, осында шақырғанға біз қуаныштымыз. Біз еңбек жасап, осы балаларымызды адалдыққа, еңбекке тәрбиелеп баулып, түгел баламыз оқу бітіріп, жоғары оқу орындарын бітіріп, өздері еңбектеніп, бәрі әр жерден орын тауып кетті. Бұл сайыс 2014 жылдан өткізіліп келе жатқан ұлттық байқау. Сайысқа 264 отбасыдан өтініш келіп түскен екен. Облысқа келген әр қала әр ауданнан 4 отбасыдан 72 құжаттың ішінен 18-і іріктеп алынды. Шара аясында бұл отбасылардың белгіленген жетістіктері, алған марапаттары мен елімізге жасаған еңбектері ескерілді. Аймақтық іріктеуде үздік атанған отбасыларды марапаттауға Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев те қатысты. Біздің халқымызда отан отбасынан басталады деген сөз бар. Отбасында ұлағатты тәрбие алған баланың болашағы зор, арманы асқақ, мақсаты айқын. Елбасымыз өз тілін, тарихын, мәдениеті мен дәстүрін қадірлей білетін ұлтқана толыққанды болып табылады. Біздің қоғамда дәстүрді сақтаудың маңызды институты отбасы деп ерекше атап көрсетіп кеткен. Жеңімпаз екі отбасыға жартас шипажайына жолдама берілді және республикалық байқауға құжаттар жіберілді. Республикалық комиссия олардың ішінен біреуін таңдап алады. Ұйымдастырушылар сайысқа қатысушылардың саны жылдағыдан көбейіп келе жатқанын айтады. Облыстағы бүкіл семья, бағар қосылып байқауға қатысқан семьяның бәрі жеңімпаз деп айтуға болады. Комиссияға өте қиын болды деп ойлаймын. Үлкен отырыс болды комиссияда да. Бірінші орында белгіледі, екінші орын, және үшінші орындар белгіледі. Байқау барысында бірінші, екінші, үшінші орынға жүлде тағайындалған. Екінші, үшінші орындарға үлкен LED телевизорлар сыйлыққа берілді. Сондай-ақ барлық қатысушыларға дипломдар мен фотоальбом табысталды. Жаңабек Нарев, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздік жылдарының басында елбасы алдымен экономика, содан кейін мәдениет деп мемлекеттің қаржылай қиындықтарын бір жолға қойған болатын. Ел еңсесі тіктелгеннен кейін рухани құндылықтарымызды да ұмыт қалдырмаған ұлт көшбасшысы жыл басында бірнеше тың бағдарламалар мен жаңа жобалар ұсынды. Қарағанды облысының ардагерлер қауымы да соңғы жарияланған болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының маңыздылығын түсінуде. Әсіресе бағдарламалық мақаладағы дамыған 30 елдің қатарына қосылу жоспары нағыз батыл шешім болды, дейді ардагерлер алқасы.
Если отойти на 25 лет назад. Остан 25 жыл артқа шегінсек, сол жылдардағы елдің жағдайы өте қиын болды. Жалақы зейнетақы деген жоқ, тұралап қалған кәсіп орындар. Сол кездегі ел тізігін алған Нұрсұлтан Әбішұлы бірінші экономиканы дамытуды қолға алды. Соның нәтижесін бүгін көріп отырсыздар. Ал қазір еліміздің жағдайы жақсы. Енді кезекте рухани құндылықтарымызды жаңғыртып, дамыған 30 елдің қатарына қосылу керек. Президентіміздің де арманы осы. Қарағанды облысының емхана басшылары мен бас дәрігерлері қаржы басқару жұмысты тиімді ұйымдастырусында кәсіпкерліктің негіздерін меңгеруде. Аймағымыздағы ақ халаттыларға арналған тренингті арнайы шақыртылған тәжірибелі мамандар өткізді. Семинарды облысы денсаулық сақтау басқармасы медицина қызметкерлерінің басқарушылық біліктіліктерін арттыру мақсатында ұйымдастырды. Аймағымыздағы медициналық мекемелердің басшылары алдымен дәрігер, содан кейін ғана бастық. Сол себепті де оларға қол астындағы қызметкерлердің әрқайсының жағдайын қадағалап, үнемі қырағылық таныту қиынға соғып жатады. Білікті маман болғанымен көпшілігінің ұжымды басқаруға шеберліктерде жете бермейді. Сауатты басшы деген кім? Бюджетті қалай тиімді пайдалану керек? Қызметкерлермен қандай қарым-қатынаста болу керек? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын аймағымыздағы емхана басшылары кәсіпкерлік тренингте оқып үйрене алды. Сегодняшний мастер-класс показал, что бүгінгі семинар барысында Қарағанды облысының емхана басшыларын біліктілік деңгейі жоғары екендігін білдік. Әрине, бұл бізді қуантады. Сауатты басшы болса, сапалы қызмет көрсетілетіндігіне сенуге болады. Семинарға облыстық және қалалық емхана басшыларымен қоса аудандық, ауылдық медицина қызметкерлері де қатысты. Урал Мазитов ұлт аудандық емханасының басшысы, оның айтуынша, аталмыш шара тиімді жұмыс үдерісін ұйымдастыруға үлкен септік етпек. Біз бүгін семинарда көптеген жаңа ақпараттармен таныстық. Мұндай тренингтер өте керек деп ойлаймын. Және де жиірек өткізіліп тұрса, жақсы нәтиже көрсетуге ықпал жасамақ. Тәжірибелік сабақ соңында қатысушыларға сертификаттар табысталды. Бизнес-тренерлер енді басшылық қызметтегі ақ халаттылар теориялық білімдерін іс жүзінде пайдаланатындарында үміттерін білдірді. Айжан Ералқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық Экспо 2017 көрмесіне орай қаламыздағы бейнелі өнер мұражайында екі бірдей көрме қатарынан өткізілуде. Бірі Қазақтың қолданбалы өнері болса, екіншісі ТМД елдерінің құнды және көне жәдігерлері қойылған. Айта кету керек, бүгінгі күнге дейін аталмыш көрмені тамашалауға Чехия, Малайзия, Қырғызстан және Ресей сынды шет елдердің қонақтар келіп үлгерді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Мына алты қанатты киіз үйді мұражай қызметкерлері шетелдік қонақтар мен қарағандылықтар үшін арнайы даярлаған. Киіз үйдің ішінде 19-20 ғасырда өмір сүрген көшпелі қазақтардың тұрмыстық заттары, қолөнер бұйымдары мен ат әбзелдері сияқты 150-ден астам экспонат қойылыпты. Мұражай қызметкерінің айтуынша, бұл жәдігерлерге шетелдіктердің қызығушылықтары өте жоғары. Көрмемізге шетелдік қонақтар жиі келіп жатыр, әсіресе осы аптадан бастап. Атап айтсақ, мысалы Малайзиядан келген қонақтар болды, Чехиядан келген қонақтар болды, сосын Қырғызстаннан, Ресейден қонақтар келіп жатыр. Оларды көбінесе осы біздің қазақтың ұлттық өнері қызықтырады. Және де киіздермен қатар сәндік бұйымдар, зергерлік бұйымдар бар және кішкентай фигуралар да бар. Джулай Галина Томск қаласынан келген қонақ. Бүгінгі көрмеге ол немерелерімен бірге арнайы келіпті. Ресейден келген мейманымызға әсіресе киізден жасалған текемет, сырмақпен қатар абстракты түрде салынған қылғалам туындылар ұнаған. Чем тоньше, чем меньше, чем тоньше вот эти вот пластиночки. Әрине, қазақтың әшекей бұйымдары, мен оларды өте қатты жақсы көремін. Себебі мен өзім осында әшекейлерді жинағанды және үнемі тағып жүргенді ұнатамын. Айта кету керек, көрмеде ұлттық қолөнерден басқа ТМД-ның белгілі суретшілерінің кескіндеме жұмыстарын, украиндық шебердің шынын үрлеу арқылы жасалған мүсіндерін және ресейлік қыш шеберлерінің төл туындыларын көре алады. Аталмыш көрме жұмысы 42 айының ортасына дейін жалғаспақ. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман болыңыздар.